Asıkta asık deme ağırlasa sağa olar. Kişini kişi deme ağıl olsa ağa olar. Men kişkentay deme, yelge akışı taratsam bär riza olar. Bugün Bank Center Kredit'in kartalarını taratuda bastaymız. Kuttu konaq, Nursultan jaksı gel. Ketip be? Kağı git. Kalaysınlar jiktir? Küştü küştü soraklar koyam. Cevap versinler, akışa verim. Katsızınlar mı? Davay. Ketip be? Kaç yaşındasın? 9'da. 9'da. Üydekiler bile mi? Nene. 9'da giyindir? Ya. Niye oynuyorsundur? Bayağı da bizim kezimizde asık oynaydı ne kadın bu ne yeri. Sendir ne bir sot jamsı olasındır? Ağay bu sonda jamsı kalmış ya. Sabah, sabah 9 minuk otsundur mu? Ya. Akindir sotkuların. Akin, akin bayağı mısın? Ya mah, jılay деген. Aleyküm selam. Sen sürt kötüsün. Bo, sürt kötüsün. Sürt kötüsü 5 деген білесің ба? 5 деген. Ha, ойнап айтам. Кетран. Эй, ой, наоборот тұр. А, бол. Ернің суы ал. Зың боп түсесің. На. Жүзден жоғары баспаппыз, сондықтан да жүз... 164 басайын ба? 168? 168 басамыз кеттік. Қызық болсын. Сәл бейік тұрайын нандай. Алло. Сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Сәлеметсіз бе. 7-ші арнада Нұрсұлтан Жақсыген құтты қонақ бағдарламасын жүргізсек, 15 сұрақтың барлығына дұрыс жауап берсеңіз, 30 мың теңге беремін. Келісесіз бе? Нұрсұлтан? Иә. Келісесіз бе? Иә. Аш беріңіз. Саламатсыз ба, қалыңыз қалай? Мен есім Нұрсұлтан, құтты қонақ бағдарламасын жүргізушімін. Сізге 15 сұрақ қоямын, 15 сұрақтың барлығына нақты жауап берсеңіз, 30 мың теңге беремін. Егер де екі сұрақтан мүлт кетсеңіз, бүкіл ақшаның бәрін өзім алып кетемін. Келісесіз ба? Келісемін. Ал, ішке кіруге бола ма? Әрине. А, болды, болды. Біздің қызықты сұрақтарымызға жауап беруге дайынсыз ба? Иә. Дайын болмай тұрып, мен сіздермен танысайын. Сіздің есіміңіз кім? Жадыра. Жадыра ханым, қыздарыңызбен, тәтті қыздармен бір таныстырып қойсаңыз бізді. Мына үлкен қызым Ақнұр, екінші қызым Балнұр, и мына үшінші қызымыз, тәтті қызымыз Жаннұр. Жаннұр. Бірінші, Қазақстанның мемлекеттік тілі қай тіл? Қазақ тілі. Міне қазақ тілі міне. 1000 теңге ұтып алдыңыздар. Ең астына 1000 теңге ұтып алдыңыз. Керемет. Міне. Жеті атаны атаңыз дейді. Қайрат, Рамазан, Бекетті. Жоқ енді ол сіздің атаңыз ғой енді. Ата болады бірінші. Ата, сосын. Әке. Дұрыс айтасыз. Бала. Бала. Немере, шөбере. Шөпшек деген. Шөпшек? Немене. Мінекей, міне. Барлығын жеді біз? О, мінекей. Қазақстан түлектері мектеп бітірген соң қандай сынақтан өтеді? ОБТ. ОБТ мы. Көрсу күні немесе амал мейрамы қай күні тойланады? 1-ші мамыр. Жоқ. А, 1-ші наурыз. Сол наурыз айында, бірақ 1-ші наурыз емес. 14-ші наурыз екен. Бір сұрақтан қате кетті. Мұсылмандар үшін қасиетті айды атаңыз. Рамазан. Мінекей, Рамазан айы. Сіздерде 4000 теңге бар дәл қазір. Сонымен орташа деңгейдегі сұрақтарды тыңдауға дайынсыздар ма? Иә. Дайынсың ба? Ей жан, кеттік ал. Менің атым Қожа фильмі кімнің кітабы бойынша түсірілді? Самалық балдайдарым салған. Адам айнаға қарап сынған сайын өздеріне өздері сұлу көрініп мәз болады. Ал мен ше дегенін білесің ба? Көрген. Көркесің ба? Соқпақбаев қой. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Бердібек Соқпақбаев атамыздың кітабына жазылған. Бәрекелді. Ақштың астанасы қай қала? Ақштың сол Вашингтон, Вашингтон. Мінекей. Дұрыс өте дұрыс. Суреті етікке ұқсайтын мемлекет. Мысалы біздікі Қазақстан балыққа ұқсайды. Балыққа ұқсайды осы секілді, иә? Италия емес. Карта көрсе болады ма? Карта көрсе. Сіздер негізі мұқият тыңдасаңыздар, жауаптарыңыз өздеріңіздің ауыздарыңызда. Көптеген жан көрермендер де ей айтса жаңа айтты ғой ей деп отыр қазір. Айттым географияны оқу деп.
Есіме түсірші қарты. Оны редактор ағай, жалпы не істейміз? Уақыт береміз әлде, ойлансын ба әлде, шешім қабылдаймыз ба? Мен тағы бір не айтайын. Редактор ағайымызға көмектесемін дейді енді. Ол жақта өздеріңіз сүйікті тағамдар бар. Қызыға кетті жейді, пасты жейді. Италия? Мінекей? Дұрыс. Италия деп айтты. Дұрыс, дұрыс. Я, енді сол, сіз нақты ма дегеннен кейін өзіңіз сәл ойлап қалдыңыз ғой. Сіз мен сөзіңіздің аузыңызда тұр деп айтып қалдым. Италия дұрыс. Италия, мен әдеге солар сіздерді шатастыру үшін сәл ойлансын деген ниетпен айтып отырым. Әтпесе ақшамды беруге даярмын, тек нақты әрі дұрыс жауап бергендерге ғана. Әлемнің жартысын жаулаған қолбасшы ол кім? Абылай хан ғой деймін сол. Абылай хан ба? Абылай хан деген 300 басың осы. Шыңғыс хан? Сен тістер ғой. Иә. Болды ғой. Әрине дұрыс, ол Шыңғыс хан. Ал қошемет тұрып қойсаңыздар болады өздеріңізге. Міне, 22 жасында Қазақстан Республикасының еңбегі сіңген қызметкер атағын алған отандық цирк әртісі кім? 22 жасында, ойлашы. Сол. Мен өзім жасымда 29-да цирк өнерінен майталман болу, ол екінің бірінің қолынан келе бермейтін дүние деп ойлаймын. Сондықтан да бұны барлығымыз білеміз. Сіздер де білесіздер. Сіздер іштеріңізден біліп отырсыздар деп үміттенем. Цирк туралы білмейді екен. Цирк туралы білмейсіздер ма? Иә. Вообще интерес жоқ екен. Сізде де жоқ па? Цирк ұнатпайсыз. Сіз жалпы не қандай нені ұнатасыз? Актриса. Ау? Актриса. Актриса болғың келе ма? Киноға түскің келе ма? Болды, онда екеуміз киноға түсеміз шығар ма? Ей жаным, болды болды. Білмедіңіздер, иә? Иә, цирк. Ай, енді есте болсын деп айтайын. Мұрат Мұтырғанович. Сондықтан да екі сұрақтан қателестіңіздер. Мен шок деп ойлаймын. Ешкімге ренжіткім келмейді. Әрине, сіз сияпатпен жүретін әдетім бар. Сондықтан да редактор ағай маған көмек береді. Мынау карта деген сіздерге қалаған затыңызды ала аласыз. Ең бастысы мына бір картаңыз болса болды. Қанша миллион аударсаңыз да ешқандай комиссия ұстамайды. Емін еркін жаратып жүре бересіз. Міне, мынау сізге ішіндегі бағдарламалары, нұсқаулықтар. Ал мынаны тәтті қызға береміз, мынаны тоңазытқышқа жапсырасың өзің аға. Рахмет. Жарай ма? Мә, ұстап ал. Мынау карта сіздерге. Ал біз келесі пәтерге кеттік. Қымбат достар, дәл қазір белгісіз, мен де танымаймын, сіз де танымайтын бір пәтерлерге келдік. Қазір кез келгенін жазып көреміз. Мынау 39-нан 54-ке дейін басталады екен. 39 басып көрейік, мүмкін ашып қалар. Мүмкін қатысатын жандар бар шығар. Көрейік. Енді адам бар шығар. Мүмкін бүгін енді демалып отырғандар бар шығар. Банк центр кредиттен карта картасын ұтып аламын деген жандар мүмкін осы үйде тұратын шығар. Көрейік. Я ашып кіріп кетсеңші. Жарайды. Жауап бермейді онда. 40-қа барайық. Мынаны бір тиіп, бір тимейді, бір тиіп, бір тиіп не алады екен. Домофон есігін бүйтіп құлыптың бүйтіп алғандай сәл қойып кеткен ғой. 40-та. Ал жарайды, кеттік ал. Аруқаламыздың тағы бір жаңа ауданына келдік. Енді мен кіргіземе, кіргізбейме білмеймін, бірақ құтты қонақ болған соң кіргізет деген сенімдемін. Жастық шақтың бір жалындап тұрған шағы ол 18 жас. Сондықтан да 18-ді басып көрейік. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Құтты қонақ бағдарламасының жүргізушісі Нұрсұлтан Жақсыген. Сізге 15 сұрақты қоямын. 15 сұраққа жауап берсеңіз 30 мың теңге сыйлық беремін. Келісесіз ба? Мінекей келісті, үйіне кіргізетін болды. Кеттік барлығымыз. Жүрейік. Биыл жетеміз, жетпейміз. Келдік. Ух-ух деп. Жас көрейік. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? 7-ші арна құтты қонақ бағдарламасы. Есімім Нұрсұлтан Жақсыген. 15 сұрақ қоямын. 15 сұрақтың бәріне жауап берсеңіз 30 мың теңге беремін. Егер де 2 сұрақтан қате жіберсеңіз, ақшаларыңыз күйіп кетуі мүмкін. Енді кірсек болатын шығар, иә? Құтты қонағын әрдайым қадірлеген халық, сондықтан да кірейік кеттік.
Ал, таңыз отырайық аға. Ассалам алейкум, есіміңіз кім? Еркебұлан. Еркебұлан, ерке, ұстаңыз мына. Бұл көңіліңіз қалай, жақсы ма? Жақсы. Қай жақта жұмыс істейсің? Не істейсің өзің? Не қызмет істейсің? Жедел жәрдемде. Жедел жәрдемде. О, қа, бүгіннің батырлығын десеңші. Бұйыртса. Иә. Қазір сізге 15 сұрақ қоямын. 15 сұрақ қоямын. Барлығына бірдей нақтары. Иә, нақты жауап берсеңіз 30 мың теңге беремін. Егер де 2 сұрақтан жеңіліп қалатын болсаңыз, 2 сұраққа жауап бермейтін болсаңыз, қалған сомалардың барлығы өшіп кетеді өкінішке орай. Сұрақтардың бәрі қиындай түскен сайын ақшалар да соғұрлым көбейе береді. Келістік пе? Келістік. Кеттік ал. Бірінші сұрақ. Аптаның 4-ші күні қалай аталады? Бейсенбі. Дұрыс. 1000 теңге сіздің қалтаңызда. Сәбилерге қандай жыр орындайды? Қандай жыры бар? Бесік жыры. Міне. Ордамызар деп қай жасты айтасыз? 30-ды. 30-ды айтады. Жасыңыз қанша деп айтасыз? Бұйырса 38-ді. 38-ді деп айтасыз. 30-да орда бұздыңыз ба әлгі жерде? Құдай бұйыртып осыйды, орда бұзып алған бетіміз ба? Дұрыс, дұрыс. Жаңа қонысыңыз құтты болсын. Әумин. Махамбеттің досы, сырласының есімі кім? Махамбет. Ермахамбет бар ғой өзіміздің. Ераулатқа ер салмай деген. Қобыланды. Қобыланды. Ой, мінекей, өте өте дұрыс деп айтайын десем дұрыс емес болып тұр. Просто кеше бір айтқанда қобыланды келеді, сай мені деген сол айтады. Махамбеттің досы, айтайын ба? Айтайын ба, ойланасыз ба? Айта беріңіз. Жарайды, онда ең оңай сұрақтар қателесіп отырсыз негізінде. Махамбеттің досы қазір ой, тілінің ішінде тұр ғой, мынаның бәрін біле тұрып қойды. Иә, Махамбеттің досы Исатай. Ал бірінші сұрақтан қателестіңіз, ал енді қалай қарайсың әнін қандай топ орындайды? Қалай қарайсың деген ән бар ғой. Ана шашын бояған жігіт. Қандай? 91. Иә, дәл. 91-ді біледі өзі. Исатайды білмейді. Эй, хит 91 ғой қазір. Исатай ешкім айтпайды ғой. Жақсы, сізде 4000 теңге бар. Орташа сұрақтарға жауап беруге кірісейік. Дайынсыз ба? Бұйыртса, дайынсыз. Ең үлкен мұхит. Ең үлкен мұхит. Үнді мұхиты бар, Тынық мұхиты бар, Атлант мұхиты бар, солтүстік мұзды мұхиты бар. Соның төртеуінің қайсысы? Үнді мұхиты шығар. Ей! Бумба чалле, бумба чалле. Тынық мұхиты онда. Тынық мұхиты, дұрыс аға. Дұрыс. 2000 теңге ұтып алдыңыз. Адамдарды саусақ ізінен ал иттерді неден тануға болады? Адамдарды мысалы саусақ іздерінен тануға болады. Тау болады. Отпечаток. Иә, отпечаток. Өзіңіз енді медицинада оқығаннан кейін ит енді ветеринарға жатады ғой енді. Иә. Иттер қалай анықталады? Көзінен? Көзінен дедіңіз. Болды. Жауап қабылданды. Исінен де емес, көзінен де емес. Мұрнынан. Адамдар саусағынан тауса, иттер мұрнынан табады. Дәл қазір ақшаның барлығын беріп кетуге келген едім. Өкінішке орай сұрақтарға дұрыс жауап ала алмадық. Бірақ атыңыздар тауыңыз шағылып, ой деп ренжімеңіз. Редактор ағай, жаңа сыйлығымыз бар біздің. Мынау карта-карта сізге, бұл карта-карта сізге, бұл карта-карта мен бүкіл дүниелерді алуға болады. Сіздің қалаған затыңызды алуға болады. Ең бастысы комиссия ұстамайды, ақша ұстамайды арада. Қанша миллионды аудара бересіз, миллионды өзіңіз ала бересіз, мына картаны сізге игілігіңізді пайдаланыңыз. Мынау ішінде жеңгеме әйелдерден жылтыраққа сәл құмар болып келеді ғой. Сонымен мына тоңазытқышқа жапсырып қоясыз. Мынаның ішінде картаны қалай пайдалану керектігі жөнінде нұсқаулық. Аман болыңыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Нұрсұлтан Жақсыген. Дәл қазір сізде бізде білмейтін пәтерлердің біріне келдік. Мынау 57-тен енді 57-ін басып көрейік. Мүмкін ашық қалатын шығар. Мүмкін ашық қалатын шығар. Мүмкін үйінде емес шығар. Жауап беретін болса ақшалай сыйлықтың бәрін ұтып алатыны анық. Сондықтан да ашық екен деп тілейік. Ал қанша 57? 60 басып көрейік енді. Алпыста кімдер тұрады екен? Саламатсыз ба? Мен есімім Нұрсұлтан Жақсыген, 7-ші арнадан келіп тұрмын. Сізге 15 сұрақ қоямын, 15 сұрақтың барлығына жауап берсеңіз 30 мың теңге беремін. Келісесіз бе? Жоқ, рахмет. Ақша керек емес пе? Жоқ. Сізге беріп кеттім деп тұр ақшаны. Да. Алмайсыз ба? Қазір тұра тұрыңыз, үйдегілерді сұрап келейін. Иә, есіміңіз кім болады? Әйгерім. Әйгерім ханым, болды, болды. Сұрақтар өте оңай, негізі сұрақ көрсеңіз болады. Алло. Алло. Рахмет, біз қабырға келдіңіз. Қанша тұрасыздар сіздер? Екі.
Ajarit, sağ olun. Kımat dostlar, mineki 60'a, 62'ni basqan edik. Ayırım deyken karındasımız akşam kerek emes edi. Sonun 63'te basıp körek. 63'te adamlar tıran çıxar. Mümkün söz yerdeki adamlar otobalı çıxar. Akşam kerek emes bu. 60 kança? 65 bası. 65 bası kurik al. 65'te avulum. Kız buz bala sağolun. 65'te açsan oy. Surak koyam bağırım. Surak koysan cevabın. Salmatsız mı? Rahmet aşıp bergenizde mümkün. İsterini kurik mümkün. Aşa. Liftin gör basbaldak ben jürü de bir. Faydalı dünya olup sanılattı bana iyi de. Kim tura degen? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Жетінші арна құтты қонақ бағдарламасын жүргізуші Нұрсұлтан Жақсыгенов. Сізге 15 сұрақ қоямын. 15 сұраққа жауап берсеңіз 30 мың теңгені ұтып аласыз. Қызымыз, рахмет. Бұл өте оңай сұрақтар 15 сұрақ. Жоқ, уақыт жоқ, кешірім сұраймын. Жарайды. Не жұмыс істейсіз өзіңіз? Уақыт жоқ болатындай. Кәсіпкерміз. Рахмет. Енді кәсіпкерлерге ақша керек жоқ қой, бір шетінен ұрып көрейін ба тағы да. Шынымен керек жоқ па ақша? Жоқ жоқ, рахмет. Жақсы. Қазір қай санды басарын білмей тұрмын. Енді 21 деген сан мен үшін өте бір керемет жас. 21 жасымда мен үлкен бір жетістіктерге жеттім. Жайдарманға барып керемет чемпион болдым Алматыда. Сондықтан 21 жасым бар. Өзіме 21 жасым өзіме өте ыстық. Сондықтан 21-ді басып көрейік. Барттыр. Құтты. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Құтты қонақ бағдарламасын жүргізуші Нұрсұлтан Жақсыгенов. Егер де сіздерге 15 сұрақ қойсам, 15 сұрақтың бәріне жауап берсеңіздер, 30 мың теңге ақша аласыздар. Келісесіз ба? Көрек. Келісесіз ба? Жарайды, иә, келісемін. Қай этажда тұрасыздар? 6-шы. 6-шы болды, ашып беріңіз. Мінекей келісті. Кеттік, кеттік, кеттік. Жетінші арнаның көрермендері тағы да бейтаныс пәтерге келдік. Мүмкін мына карта-картаның ішіндегі ақшаның барлығы осы пәтердің иесіне бұйыратын шығар. Кеттік ал, бізбен бірге болыңыз. Ассалаумағалейкум, сәлеметсіздер ме? Қалдарыңызға құтты қонақ бағдарламасы жетінші арна. Есім Нұрсұлтан Жақсыген. Сіздерге 15 сұрақ қоямын. 15 сұрақтың барлығына дұрыс жауап берсеңіздер 30 мың теңге аласыздар. Күшті. Қатысасыз ба? Иә. Қатысы есім кім болады? Тұрғат. Болды, кірсек болады ма онда үйге? Иә. Өздеріңізді бір таныстыра кетсеңіздер. Есімім Балзия болады. Қаншадасың сен? Менің атым Нұрболат, менің жасым 11-де. Қызың бар ма? Жоқ. Ей, қой қызың ба. 11 жасында мен 11 қызым болған ғой. Менде 15 сұрақ бар. 15 сұрақтың барлығына жауап берсеңіздер 30 мың теңгені ие боласыздар. Егер де 2 сұрақтан мүлт кетсеңіздер, қалған жинаған ақшаларыңыздың барлығы күйіп кетеді. Бірінші, нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Ой, мүмкін де. Екінші сұрақ, тұңғыш қазақ ғарышкерін есім білесіз бе? Тоқтар Әубәкір. Міне, 2 мың теңге тұрды. Лада қай елдің көлігі? Ресей. Ресей? Ресей. Ай, жарайсың. Бір жылда қанша мезгіл бар? 4 мезгіл. Шынымен ба, ойланып тұрсың ба? 4 мезгіл. Тағы да бір мезгілді қалып кеткен жоқ па? Айтып берсек болады ма? Иә, айтып берсеңіз болады. Қандай мезгілдер? Күз, жаз, қыс, көктем. Көктем тағы да мезгіл жоқ па? Жоқ. Жарайды. Судың химиялық атауы қандай? Судың химиялық атауы? Ашеко. Иә, өте дұрыс. Дәл қазір 5 мың теңгені ұтып алыңыздар сіздер. 5 мың теңге бар сіздердің қоржындарыңызда. Сонымен орташа сұрақтар басталды. Футболист Месси қай елдің тумасы? Ол Португалия. Португалия? Иә. Дәш. Дұрыс! Деп айтайын десем дұрыс емес екен. Бір 10 секунд уақыт берейін. Ойланыңыз. Қай елдің атынан сұрадыңыз?
Кай элдин атын эшетесиз? Кай элдин жигити өзү десек койсоңуз. Кай эл Месси. Месси. Аргентина. Сенсиңби? Сендим. А болду дурус анда. Бул санда канча әріп бар болса, сонша сан бар. Бул кай сан? Канча? Канча? Өте дұрыс, дұрыс, дұрыс. Логикалық сұрақтар енді. Үшінші сұрақ. Тамерис фильмдегі бас шабылған патша. Рим патшасы кір. Міне, азамат. Тарихтан жақсы оқығансың, е? Көзді ашып түшкіруге бола ма? Көзді ашып. Жоқ. Болмай ма? Мүмкін емес. Түшкіріп көрмедің ба? Былай өзің? Жоқ. Жарай, кеттік. Казинода неге сағат жоқ? Үйткен адамдар уақытты білмей соған кіріп кетеді ғой. Азарт болады. Еще ол жақта терезе де болмайды, иә? Күннің батысын, күннің атқанын білмейді. Казинода боласыз ба? Жоқ. Енді қиын сұрақтарға кезек келді. КСРО сөзін толық айтыңыз. Кеңестік союздық республикалық одақ деп аталады. Союздық? Иә. Социалистік. Социалистік. Одақ. Республикалық одақ. Одақ. Дұрыс. Қазір қиын сұрақтар кездесіп қалмайды, сондықтан сақ болыңыздар, барлықтарыңыз мұқият тыңдаңыздар. Басы адам, денесі жылқы болып келетін мифологиялық кейіпкер қалай аталады? Кентавр. Кентавр дейді. Кентавр өте дұрыс. Медеу мұз айдыны кімнің құрметіне берілген? Медеу мұз айдыны. Медеу Арынбаев дейді ма? Солай айтайын деп тұрмын. Звонок шалу жоқ па? Сізде қоңырау шалу. Қонақ шалу деген, онда қоңырау шалу деген жоқ. Бізде сет ұстамайды менде. Сим карта жоқ па? Тем более. Иә, менде сим карта жоқ қазір. Медеу деген мұзай біліп жүріңіздер. Жалпы 19-шы ғасырда өмір сүрген қоғам қайраткері Медеу Пұсырмановтың құрметіне арналған. Медеу Пұсырманов деген үлкен көкеміз болған екен. Адам бойында өмір сүретін бактериялардың жалпы салмағы қанша? Сіздер жауап беріңіздер, мен айтамын. Мына карта-картаның ішінде ақшаның барлығын осы отбасы ұтып алуы мүмкін. Егер де барлық сұрақтарға анық, нақты жауап бере алатын болса, соңғы сұрақ қалды. Не істейміз? Жауап береме деп көрейік. Ал, ойландыңыздар ма? Ойланып жатырмыз. Қанша екен? Примерно 1 кило ма? 1 кило ма? 2 кило. 2 кило дұрыс. 3 кило. Тоқтап бір шешімін айтсаңыз. 1 2 3 дей бермейді. Нақты жауап 2 килограмм. 2 килограмм деп өзің ондай жүрегің қалап тұр ма кәдімгідей? Иә. 2 килограмм дейді. Қалай болады екен? Дұрыс па екен ол? Өкінішке орай 2 килограмм емес деп айтайын десем. Рас болып тұр. Рас, рас. Нұрболат. Соңғы сұрақ қалды, қиын сұрақ. Соңғы сұрағы. Осы сұраққа жауап берсеңіздер, ақшаларының барлығы сіздердікі, мына картаның барлығы сіздікі. Картаның ішінде ақша бар. Соларды беретін боламын. Дайындалып. 3 жыл бойы еш нәрсе жемей өмір сүретін жануар. Ондай жануар да бар екен. Тәуекел, бақа. Баха. Құрбақа. Құрбақа. Аха. Нақты соңғы жауаптарыңыз ба? Иә. 3 жыл бойы еш нәрсе жемей өмір сүретін жануар ол қандай? Әрине. Қандай? Құрбақа. Ал, шын жүректен мен барып жүрген үйлердің ішіндегі ең сұрақтарға мықты жауап берген әрі дәлдікпен әлі өткір жауап берген сіздердің отбасыларыңыз. Сондықтан да сыйлықтарыңызды қабыл алыңыздар. Редактор ағай, беріңіз. Мына бір карта-картаның ішінде сіздердің ақшаларыңыз бар. Бұйырса осы ақша сіздердікі. Игіліктеріңізге пайдаланыңыздар. Құтты қонақ еткендеріңізге рахмет. Қонақтарыңыз көп болсын. Мына жаңа қонысқа деген біздің керемет сыйлығымыз ретінде қабыл алыңыздар. Рахмет. Иә, аман болыңыздар. Отбасыларыңызға амандық, тыныштық тіледім. Қымбат достар, дәл осы жанұя сияқты жеңімпаз болғыларыңыз келсе, мен тек қана үйлеріңізге кіргізсеңіздер болды. Сәттілік барлықтарыңызға. 7 арнада жол қанша. Бүгінгі бағдарламада жеңімпаздар секілді асығыңыз алшынан түсін десеңіз, домофоныңыз ашық болсын. Сол кезде мынау карта-картаны ұтып аласыздар. Келесі кездескенше, қошаман, сау болыңыздар.